Жақаннан бірер ақпар. Бүгін таңертең Киевте жарылыстар болды. Бұл ақпанның 24-інде елге Ресей армиясы кіргелі болған ең жойқын жарылыстар деп хабарлайды Рейтер агенттігі. Ал Қаратеңізде Москва атты әскери кеме өртенгеннен кейін суға батып кетті. Мұны Ресей қорғаныс министрлігі растап отыр. Украина қарулы күштері крейсерді зымыранмен атқан. Мәскеу мұны әзірге мойындамай отыр. Кеменің бортында оқ-дәрілер жарылғандықтан одан 500-дей адам эвакуацияланған. Президент Владимир Зеленский болса, батыс мемлекеттерін Украинаға тезіре қару беруге шақырды. Және ол Ресей мұнайын алып жатқан Еуропа елдерін өзгенің қанымен пайда тауып отыр деп айыптады.